Ал Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты зекет қорының есебінен Алматы облысында тағы да бір отбасы баспаналы болды. Бұл жолы Жамбыл ауданы Қасымбек ауылында тұратын асыраушысы жоқ шаңырақ иелері қуанышқа кенелді. Күн суығында жылы үйге кіріп, шаттыққа кенелген жандардың қуанышымен біздің тілшіміз де бөлісіп қайтты. Жасы 80-нен асқан Галина апайдың қуанышында шек жоқ, өйткені бас мүфти Ержан Қажы Малғажыұлы 4 бөлмелі үйдің кілтін табыстады. Ал талай тұрмыс тауқыметін тартқан бұл отбасы 7 жыл бойы мына ескі лашықта тұрып келген. Жалғыз қызы ауыр дертке шалдығып, жұмысқа жарамсыз болып қалғандықтан жағдайларын ашарлай беріпті. Ал немересі мен шөберелері әлі кішкентай, мектепте оқиды, сондықтан өз күшімізбен мұндай зәулім үйді сала алмас едік, дейді ол. Хочу сказать огромное большое спасибо. Көмектескен кісілердің барлығына алғыс білдіремін. Осы уақытқа дейін ауылдағы мешіт қызметкерлері түрлі жәрдем көрсетті. Азық түлік, немерелеріме киім кешек, оқу құрал, қаржылай көмек беріп тұрды. Бүгін міне зәулім сарайда үй салып беріп жатыр. Көп рахмет. Поэтому огромное спасибо всем, кто принимал участие. Жаңа баспана 4 бөлмелі. Тұрмысқа қажетті барлық жағдай жасалып, керек жарақтың бәрі қойылған. Жарық пен су құбыры тартылып, көгілдір отында қосылған. Осы бүгінгі мына өздеріңіз шақырғанымыз себебі де адамдардың жүрегіне ой салса, бұндай жағдай төмен әр ауылда бар. Осы ауылдың азаматтары бірігіп, қолдан келгенше көмектерін жасап жатса, әрине бұндай жаңағы жағдайдағы адамдар өздерінің жаңағы әл-ауқаттарын бір түзеп алатын үлкен себеп болар еді. Айта кетейік, бұл зекет қоры тарапынан Алматы облысында салынған үшінші үй. Ал әркез игі іске мұрындық болатын имамдар алдағы уақытта да мұндай қайырымдылық шараларын жалғастыра бермек. Өйткені күн сайын көмек сұрап келетін адамдардың қарасы көп, дейді олар. Мирас Мұқаш, Амангелді Сейітхан, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.